Ал Босния-да таңғаларлық құбылыс болды. Саника ауылында ағаштармен баққа толы тоған суымен бірге бір ақтынды жер астына жұтылып кетті. Қазір оның орында үлкен шұңқыр пайда болған. Жергілікті халық аң-таң, ал куәгерлер тоған жойылып кетпес бұрын қатты жарылыс даусы естілген. Соған орай кейбір білгіштер Ұлы Отан соғысы кезінде жарылмаған снарядтар іске қосылды деп есептейді. Тіпті бәз біреулер бұл ақыр заманның белгісі деп балашты. Дегенмен ғалымдардың нұсқасы ақылға қонымды. Олар бұл аумақта жер асты қуыстары өп, солардың бірі тоғанды өзіне тартып алуы мүмкін деп топшылап отыр.